Келе эфирде жаңалықтар. Күн күрт суытып, қатты отынға сұраныс артқан кезде көмірдің құны 30%-ға көтерілуі мүмкін. Энергетика министрлігінің бұл болжамы қарапайым халықты алаңдатып отыр. Сондықтан пеш жағатын тұрғындар осы кезден бастап хал қадірінше қысқа қамдануда. Тілшіміз Дәулет Сағит дәл қазір студиямен тікелей байланысқа шығып тұр. Ол көмір қоймасындағы бүгінгі ахуалды баяндаса дейміз. Дәулет, қайырлы күн. Қоймада көмір бар ма? Болса, қаншадан сатылып жатыр? Рахмет, студия. Я біз дәл қазір қоймада тұрмыз. Көріп тұрғанымыздай, қоймада көмір бар. Әзірге ұзын сонар кезек көрінбейді. Жүк көліктері кезек-кезегімен қатты отындарын тиеп алып кетіп жатыр. Айта кетейік, бүгінде шаһарға шойын жолмен вагонда көмір жеткізетін екі ірі мекеме бар. Солардың бірі Қазком серіктестігі. Бұл биыл аймаққа 16 мың тонна көмір жеткізіпті. Алдағы уақытта әлі 30 мың тоннаға жуық көмір жеткізу ойларында бар. Бұл біз қазір осы кәсіпкерлік нысанның ауласында тұрмыз. Дегенмен нысан иесі сұхбат беруден бас тартты. Көмірді тиеп алып кетіп жатқан көлік иелерімен сөйлесіп көрген едік. Жалпы олар көмірдің тоннасын 14400 теңгеден алып кетіп жатқандарын айтты. Қолда бар мәліметке сүйенсек, осыдан тура бір апта бұрын индустрия және инфрақұрылым даму министрлігі көмірді автокөлікпен шекарадан алып шығуға уақытша шектеу енгізген болатын. Яғни қатты отынды көршілес мемлекеттерге сататын алыпсатарлардың жолын кесуге бағытталған жұмыстардың бір парасы бұл. Жергілікті жерлерде де ондай алыпсатарлықпен айналысатындар жоқ деп айта алмаймыз. Себебі қыста кейбір кәсіпкерлердің қаптап алып жатқандарын да көріп жүрміз. Сауда сатып айналысады, жаңағы үлкен машиналар жүреді, жаңағы сол кезде жаңағы қалаға шаруалармен келген кезде ала кетеді көмірді. Ондай жайттар болған, орын алған, ондай мәселелерге байланысты түсіндіру жұмыстары жүріп жатыр, әлеуметтік желіде де жарияланып жатыр, жалпы өзі кәсіпкерлермен де түсіндіру жұмыстары жүріп жатыр. Енді ондай мәселелерді алдын алып жатырмыз, өшіреді деген мәселе болды, соны енді алдын алып түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, алдағы уақытта болдырмау шараларын қабылдап жатырмыз. Ондай мәселелерді. Жылу беру маусымына, маусымының кезінде әлде де 66 тонна келеді деп жоспарланып отырмыз. Одан басқа былтырдан қалған, өткен жылдан қалған көмір қоймада 3000 тоннаға дейін көмір бар. Сондықтан қыс қамын қазірден ойлаған жөн деп есептейміз. Студия, мендегі ақпар әзірге осы.